Сәлем, достар! Сіздермен болған мен, Жұлдызай World арнасы. Достар, бұл видео бізде «Бауырлар» екінші бөлім. Бұл сериал сіздерге ұнайды және де қызықты болады деген ойдамын. Ұнаса, менің еңбегімді бағалап, лайктарыңызды басып, подписаться кнопкасын басып және де колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Ендеше біз сериалымызды бастаймыз. Кеттік! Қыздар, ұйқыларыңнан тұрыңдар. Мен сендерге таңғы ас істеп қойдым. Өте күшті таңғы ас. Қайырлы таң, аға! Жүре ғой, беті-қолыңды жуа ғой. Неге маған таңғы ас жоқ? Сонда мен аш кетуім керек пе? Сен үлкен қыз емессің бе? Ал мынау кіп-кішкентай қыз, ол тамақ істей алмайды, ал сенің қолыңнан келеді. Қолың бар, сау, өзің істеп ал, жарай ма? Өйткені айтып едің ғой, сен менің ағам емессің деп. Жарайды, оған да көндік, енді өзің істеп іш. Жарайды, керек емес. Соған мақтанбай ақ қойшы, а, нервыма тиіп. Қарындасым, тамағыңды іше ғой. Неге менің әдейі жыныма тиіп отыр немесе менен кегін алмақшы ма? Мақұл, алса алсын, мен де оған көрсетемін. Енді көреді, үйге өзім қалағанша келемін. Жарайды, ендеше жүр, тезірек садикке барайық. Сосын бүгін менің айлығым түседі. Бүгін саябаққа қыдырамыз. Саған көптеген тәттілер аламыз. Сосын саған мен, яғни, телефон алып беремін. Жарайды, рахмет, аға. Ендеше жүр. Ал тоқтаңызшы, әпшем ше? Ол да алмай ма? Ол алам деп жүруші еді ғой. Маған ұрысып береді ғой. Ұрыспайды, қорықпа. Ол менің тапқан ақшам. Ал ол болса өзі тауып алады. Болды, уайымдамашы. Жүр, кеттік. Қарным деген ашып кетті ғой. Не бар холодильникте? Мынау сүт бар, и мынаны жеймін, и және де мынаны, и болды. Әйтпесе қарным ашып кетті ғой. Ендеше маған ас болсын. Кеш батқан соң. Қайдан келе жатсыңдар? Мыналардың бәрін кім әперді? Бұл менің айлығым, маған бүгін түсті. Ал маған телефон алдың ба? Кәні менің телефоным? Мен саған ешнәрсе алған жоқпын. Себебі білесің ғой, мен сенің ағаң емеспін. Мен не үшін саған алып беруім керек? Вообще жағдайыңды істеуім керек. Мына квартираның ақшасын мен төлеп отырмын. Ойлан. Бірақ жарайды, саған да жаным ашып отыр. Тұрсаң тұра бер, бірақ өзің барлығын істеп ал. Кеттік ендеше, қарындасым. Туф, мынау да жыныма тиіп бітті ғой. Менің ағам өте жақсы. Осы, яғни, ағам өте алтын ғой. Бұндай аға ешкімде жоқ. Себебі мені қатты жақсы көреді, еркелетеді. Ал мен оны сыйлаймын. Ал әпшем болса, оны сыйламайды. Бірақ оның ағасы ғой, сыйлау білу керек қой. Маған көптеген заттар әперді. Міне, менде осындай планшет бар, тәттілер. Дәмді ғой. Рахмет ағама көп көп.